Тікұшақ пайдаланатын әуе компаниялардың қызметіне жоспардан тыс тексеріс жүргізіледі. Бұл туралы Қазақстанның авиациялық әкімшілігінің бас директоры Каталин Раду айтты. Тексеріс кезінде қандай да бір кемшілік анықталса, ұшу қауіпсіздігінің барлық мәселелері шешілгенге дейін тиісті сертификаттар мен куәліктері тоқтатылады деді. Батыс Қазақстан аумағында апатты жағдайда қонған Ми-8 әуе кемесінің ұшуға жарамдылық сертификаты өткен жылы мамыр айында берілген деп атап өтті. Кеңеске шуға жарамдылық шуды пайдалану, аэронавигация, лицензиялау, авиациялық медицина, іздеу және құтқару департаменттерінің және ұшу қауіпсіздігі басқармасының өкілдері қатысты. Операциялық орталық Қазақстанның авиациялық әкімшілігінің апаттық жоспарын іске қосты. Шу қауіпсіздігін қамтамасыз ету мәселелерін талқылады және тексеру жүргізу үшін құжаттар дайындалды.